Сәлем баршаңызға, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін менде рецепте әдемі, дәмді пончиктер. Жасалу жолы жеңіл, себебі бұл қамыр бізде бауырсаққа дайындап жүрген аштығы қамырымыз. Менің каналымда қайталам бас хит рецептер бар, міндетті түрде кіріп көріңіздер және тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдымен бізге қажетті жылы 190 мл сүт, 7 грамм ашытқы, азғана тұз және 40 грамм қант қажет. Бір жұмыртқа, барлығын жақсылап араластырамыз. Одан кейін бізге қажет болады 350 грамм ұн. Араластырып жіберемін. Бөлме температурасында тұрған жылы 70 грамм сары май. Оны да жақсылап араластырамыз. Ерітіп құюдың алдын ала қажеті жоқ, міндетті түрде осылай араластырған дұрыс. Ары қарай қамырды қолмен илейміз. Көріп тұрғандай өте жұмсақ. Бір сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Бір сағаттан кейін қамырымызды алып, бірдей қылып бөлу қажет болады. Одан кейін шариктар жасаймыз. Міне осылай дайындаймын шарикті. Кейін пергаменттік қағазға осы шариктарды, дөңгелектерді ақырындап жаямын. Қатты жұқа да емес, және қатты қалың болмағаны дұрыс, себебі қатты қалың болса, онда іші піспей қалады. Және қатты жұқа да болмағаны дұрыс. Ортасын кесемін. Одан кейін жылы жерге бөлме температурасында 15-20 минутқа қойып қоямын. Қыздырылған майда осы пергамент қағазбен қоса саламын да осылай пісіріп аламын. Пончиктар дайын болғаннан кейін кез келген түрде әсемдесеңіз болады. Менде ол қара шоколад, темный. Жалпы әдемілеу әркімнің өзіне идеясы, менде ақ шоколад бар, және де краситель бар, барлығыны қосып, әртүрлі түстер шығарып көремін. Мінекей көріп тұрғандай өте әдемі шығады. Келесі ол розовый күлгін түсті. Осымен біздің пончигіміз дайын, міндетті түрде жасап көріңіздер, және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше, сау-сәлемет болыңыздар.